Көрсетілімнің демеушісі Elite Carpet компаниясы. Тамаша. Тамаша. Тамаша кілемдер. Elite Carpet кілемдері. Төрдің сәні, көңілдің жазы, шаңырақтың берекесі. Elite Carpet Қазақстанның барлық аймағында. Армысыздар. Жексенбілік кеште әдеттегідей эфирде мейман бағдарламасы. Бүгін ғылым қызметкерлерінің күні екен. Осыған орай біз білім беру саласында көп жылдан бері қызмет етіп келе жатқан филология ғылымдарының докторы, профессор Мұратбек Иманғазинов ағамыздың үйінде қонақтамыз. Мұратбек Иманғазинов Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің түлегі, филология ғылымдарының докторы, профессор. Көптеген ғылыми еңбектердің авторы. Шетелдерде білімін жетілдірген. Білім мен ғылымның дамуына қосқан үлесі үшін көптеген наградалармен марапатталған. Бүгінде Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде ежелгі дәуір әдебиеті, Ілиястану, антика әдебиеті, телерадиожурналистика, әлем әдебиеті тарих пәндерінен сабақ береді. Мереке құтты болсын. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Өте жақсы. Осы біздің осы шынмәндегі Қазақстан жеріндегі Қазақстан Республикасындағы білім ғылым қазіргі құдайға тәуе дамып келе жатыр, өрістеп келе жатыр, кемелденіп келе жатыр. Ал соған орай осындай әңгімеге тартқандарыңызға көп көп рахмет, алғысым шексіз. Енді аға, мынау қонақ болып келіп қалдық. Мынау дастархан басында отырған өзіңіз, отбасыңызбен таныстыра кетсеңіз. Біздің үйіміздің үлкен хозяйкасы Жемішжан Сәттібекқызы. Содан кейінгі қызым, екінші қызым Назерке Мұратбекқызы. Одан кейінгі үшінші сыныпта оқитын оқушы бала Қасымхан Мұратбекұлы. Қасымхан кенжеңіз ғой, иә? Қасымхан кенжеміз. Үлкен қызым қазіргі уақытта Инчон деген қалада, оңтүстік Кореяда сол жақта магистратураға түскен, былтырғы жылы сол жақта оқып жатыр. Енді оқыста ғылым жолында. Есімі? Есімі Гүлнұр. Анапай бізде қайда қызмет істейді? Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде жаратылыстану пәндері кафедрасында аға оқытушы қызметін атқарып жатырмын. Мамандығым химия пәнінің оқытушымын. Екеуіңіз де білім беру саласында жұмыс істейді екенсіз, иә? Қандай керемет. Ал енді мынау балаларыңыз, кенжеміз қай класта дедіңіз? Үшінші сыныпта оқиды. Үшінші сыныпта. Қай мектепте оқисың? Тоғызыншы мектепте. Өскенде кім болайын деп жүрсің енді? Әкем сияқты болғым келеді. Қазір сабақ жақсы оқып жүрсің ба? Төрт жоқ па? Бәрі бес па? Назерке қай жерде оқисың? Талдықорған медициналық колледжінде мейірбикесі мамандығы орыс бөлімінде оқып жатырмын. Медицина саласында, иә? Ары қарай білімді жалғастырамын университетке. Ал жалпы отбасыларыңызда арға жаңағы медиктер болып па еді? Менің негізгі екі әпкем, екеуі де медик. Осы медика саласында қызмет істеп, бұл кісілер қазіргі уақытта біреуі зейнетке шықты, біреуі әлі істеп жатқан жайы бар. Сондықтан да осы жұмыс, меніңше ойлаймын, өте қазақ айтады ғой, ақ халатты абзал жандар деп. Сондықтан сол енді қызымның өзі көңілінде соған ауды дағы, содан кейін сол саланы таңдап, енді сол сала бойынша оқып жатқан жайы бар. Тамаға отырыңыздар, рұқсат болса, мынаны тамақ салып жіберейін сізге. Баланың жаңағы мамандықты өзі таңдаған дұрыс па, жоқ елу-делу ме? Ата анасы әсер ету керек пе? Баланың өзі қайшы кетіп, өзі басқа жаққа бұрып кететін болатын болса, мен ойлаймын, ата ананың парызы оған дұрыс бағыт жол беру керек. Өйткені жас бала болғаннан кейін жас баланың өзінің ойы ұшқар болуы мүмкін, дұрыс сыңар жақтыққа кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан мен ойлаймын, егер мүмкіндік болатын болса бағыттау керек. Ал енді тіпті өзінің көңілінен жағып, өзінің болмысы оған бейім болатын болса, оған еш қарсылығым жоқ мысалы. Сіз мысалы осы білім беру саласын істеп жүрсіз ғой, алғаш келген студенттеріңіз басында жаңағы басқаша болып, кейін жылдың аяғында жаңағы өздерінің бір ойын өзгертіп жатқан сондай студенттер бар ма? Бізде мысалы өзімізде осы қазақ филологиясы ашылғанда мысалы 25 жыл болып қалды.
Ал енді сол дами-дами келе, оның қасына журналистика маманды ашылған болады. Сол сала бойынша келетін студенттер көбінде көп осы журналистикаға келеді тағы, бірақ сол журналистиканың ыстық суығын көргенін кейін, содан кейін тәжірибемізді бөліскенін кейін, сол оқуының қиындығына байланысты кейбір балалар осы басқа мамандыққа ауысып жатқан жігіттер болады. Оған еш қарсылығымыз жоқ. Дегенмен сол балаларды баулаймыз. Ол журналистика оңай мамандық емес. Ол мамандықтың шын мәнінде үлкен бір күрделі жақтары бар. Сол күрделі жағын көрген уақытында, естіген уақытында ол балалардың басқа мамандыққа ауысып жататын жайттары бар. Оған әрине балаларға айтамыз. Егер шын мәнінде өзің экономист болғың келе ма, психолог болғың келе ма, педагог болғың келе ма, осы келген уақытында өзің жолын табуың керек деген ойды ортаға емін-еркін айтамыз. Сондықтан балалар өздерінің жолын тауып, сонан кейін басқа мамандыққа ауысып жатқан жайттар бізге жеке әсерді. Ал сіз өз балалық шағыңызда, кішкене күніңізде, сізде қандай ойлар болды? Бүгінгідей осындай білім беру саласында, ғылым саласында жүрем деген ой болып па еді ол кезде? Мен осы кішкентай кезімде өзімнің шын мәнінде арманшыл болдым. Әгер қазақ айтады ғой, тауда таста жүріп, мал бағып жүріп, сонан кейін ойлайтын сол шіркін-ай осында бір мамандық таңдасам деп. Ол мамандық негізі мен өзіме журналистиканы таңдаған болатын. Сол журналистика саласы бойынша жұмыс істесем, сонан кейін сол бойынша елге, жұртқа, жан жаққа барып соны көрсем, өз көзіммен соны сезінсем деген ой арманым болған. Енді сол саланы өзім кейін таңдап алдым. Мысалы Қазақтың ұлттық университетіне 4 рет емтихан тапсырдым. Сол 4-ші рет әрең түскен жайт болған өз басында. Сондықтан сол мамандық таңдағаннан кейін сол мамандық бойынша мен өзі көп жұмыс істеген жоқ. Кейін өзі ғылым саласына бұрылып кеткеннен кейін сол филологияға кейін сол жаққа ауып кеттім дағы. Сол бойынша мен мысалы ширек ғасыр сол қызмет істеп жатқан жайым бар. Журналистика жайында қалды, бірақ дегенмен осы біздің осы университетте журналистика мамандығы ашылғаннан кейін сол журналистика саласын таңдамаған балаларға өзімнің білген түйгенімді, содан оқығанымды соларға айтатын жайттар жиі кездеседі. Жаңағы 4 рет тапсырдым деп жүрсіз, қай ауылдан келіп тапсырып едіңіз? Мен өзі осы біздің Талдықорған облысы Андреев ауданы деп аталған кезінде. Қазір Алакөл ауданы, сол Алакөл ауданының Торжайлы ауылында туып-өскем. Бірақ сол Үшбұлақ ауылында 10-ші сыныпты бітіргеннен кейін сол осы Талдықорғанға келіп, сол Талдықорғанға осы біздің осы педагогикалық институтқа келіп, бірақ оған алғашында түсе алмадым. Сонда келесі жылы түсем деп отырған уақытында әскер қатарына шақырылғандағы 2 жыл әскер қатарына болып қайтадан келіп тағы 3 рет тапсырдым. Онда ең таңдаған сол қазгу болды. Қазақ мемлекеттік университеті. Сон қазақтың сол университетке 4 жерінде әрең түсіп. Қай жылы еді оқуға түскен жылыңыз? Мен 1986 жылы түскен болатын. Көтеріліс болған оқиғада сол уақытта бірінші курсқа түскен болатын. Жолдасым да тура сол жылы түсті, сол екеуміз сол 86 жылы түстік. Бұл кісі сол 2 жыл оқу түсе алмай, содан кейін өзінің таңдаған мамандығына түсіп, содан кейін екеуміз бір жылы 1990 жылы бітірдік. Бір біріңізді қалай көріп, қалай танысып жүрсіздер? Біздің таныстығымыз өте қызықты жағдаймен байланыстырып айтуға болады. Өйткені бізде осы оқу бітіргенде, мысалы бірінші курс бітірген уақытта бізде міндетті түрде ССО деген болатын, құрылыс отрядтары. Соған ауыл шаруашылық отрядтарына жіберетін бізді. Сол бізде енді өзіміздің Қазақ мемлекеттік университеті Қостанайға барады. Сол Қостанай қаласының маңында кішігірім бір Ленинград деген ауылда сол жерде алма, картопия жинайтын, соң басқа да дақылдарды жинайтын бір жұмыс істейтінбіз. Сол уақытта сол жерде жұмыстан кейін кешке волейбол ойнаймыз. Бұл енеміз сол уақытта бұл кісі сол волейбол ойнап жүрген уақытында сол кезде ол кісіні көріп, танысып, сонымен сол дос болып жүрдік, біраз араласып. Содан кейін сол достығымыз ұлы сезімге ұласып, сол 91-ші оқу бітірген жылы біз үйлендік. Сонымен дән бұйырып осы Талдықорған қаласына келдік оқу бітіргеннен кейін, сонда осы жақта тамыр жайып осы жақта қалдық. Жаңа айтып отырсыз ғой, ССО деген болды жаңа еңбек еттік деп.
қазіргі студенттерде мысалы ондай көп жоқ қой. Негізі, иә, сол қалай ойлайсыз, сол дұрыс па негізі студенттердің сол еңбекті көргені? Өте-өте қажет деп ойлаймын. Неге десеңіз, мына оқумен бірге еңбекті ұштастыру керек. Кей студенттер, кейбір жастар мына еңбекті білмейтін екендігін. Мысалы, мына жеміс-жидектің, дәнді дақылдардың немесе басқа да ауылшаруашылық өнімдердің қалай шығатынын да білмейтін мысалы кейбір студенттер. Өткені қалада жүреді, қалада болғаннан кейін оның көп араласпайды. Сол жерге келген уақытында егер соны көретін болса, жұмыс істейтін болатын болса, ненің қайда екендігін, ақшаны қалай табатындығын, еңбектің қалай болатындығын көріп білген ешбір зиян болмас еді деп ойлаймын. Біз негізі арман қылып осы қалаға Жетісу мемлекеттік университетіне келгеннен кейін Мұратбек ағаймен таныстық. Сол журналистиканың қыр-сырын ашысын түсін бізге үйретіп, болашаққа қандай журналист болу керек екен қазірден дайындап жатыр. Аяулы ұстаз, өлшемі жоқ бағаңның, айтыңдаршы таласады оған кім? Еленуде елгестеген еңбегің, айтады алғыш шәкірттерің сағанның деп ағайға мың алғыс айтамын. Мен білетін Мұратбек Мүбәракханұлы кешегі ұлылардың жалғасы десем де болады. Тұрсынбек Кәкішевтен сабақ алған Мұратбек Мүбәракханұлы бүгінгі таңда біздің қара шаңырағымыз Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінде көптеген білімгерлерге білгенін үйретіп жүр. Үстіміздегі жылы ең алғашқы журналистер, яғни түлектерін ұшырды, қанаттандырды. Ұлылық қарапайымдылықтан басталады демекші, Мұратбек ағайымның ең бір байсалды мінезі ол қарапайымдылық. Кез келген шәкірт, кез келген тәлімгер Мұратбек ағайдай болсын деген мен. Ғылым саласында жүргеніңізге қанша жыл болды? Мен 23 жыл болды осы ғылым саласында жұмыс істегеніме. Енді арасында күндізгі аспирантурада оқыдым. Сол Қазақ ұлттық университетінде кандидат диссертация қорғадым 1998 жылы. Менің ұстазым, ғылым мектебінің рухани әкем, академик, филология докторы, профессор Тұрсынбек Кәкішев деген ағамыз болды. Сол кісі менің сол кандидат диссертациямды, сонан кейін докторлық диссертацияда ол кісі менің ғылыми кеңесшім болып, сонда мені сәтті қорғауыма үлкен мұрындық болған адам. Сондықтан мен ол кісіні ерекше қадірлеймін, ол кісімен сыйласып, әр күн үшін біз қарым-қатынасымыз әлі үзілген жоқпыз. Жатақханада тұрдыңыздар ма? Жатақханада тұрдым. Мен мысалы өзім есептесем 10 жыл қазгудың жатақханасы тұрдым. 5 жыл студенттік кезім, одан кейін 3 жыл аспирантура, сонан кейін докторантурада 2 жыл, сонымен 10 жыл сол қазгураттың жатақханасы тұрады екен. Оның өзі бір қызық кездер ғой. Өте бір қызық деп есептеймін ол. Ғылым жолына түскеннен кейін оның ашысы да түсі болды, бірақ сол жердегі жүріп, сол жердегі сонымен ғылыммен айналысқанның өзі, сол жердегі көп адаммен араласқанның өзі менің өзімнің тәлім алуына, жақсы тәжірибе алуыма, оқытушылық осы жолға түсуіме сол қазірдің бергені өте мол деп есептеймін. Жемшен апай, жаңағы студенттік кездерді айтып отырмыз ғой енді. Өздеріңіз студент күнінде танысқан екенсіздер. Енді алғашқы таныстықтан бастап, ағамыз бір қандай қасиеттермен сіздің жаңағы жүрегіңіз жаулап алды? Енді біз 4 жыл таныс болып жүрдік. Сол 4 жылдың ішінде топта оқитын жолдастарымен бірге біздің бөлмеге келіп, жиі қонақ болып кететін. Әрине бізді де қонаққа шақыратын Алматыдағы әсем Арман кинотеатрына, атақты медеуге, Әуезов атындағы театрға барып талай жақсы-жақсы туындылар көрдік, талай жақсы концерттер көрдік. Сол ақ көңіл жаңағы достарының алдында қадірлі, беделді болды. Бір айта кететін қызықты дүние, менің жанымда бір бөлмеде 5 жыл тұрған екі құрбымда осы кісінің жанындағы екі жолдасына тұрмысқа шықты. Үш химик қыз, үш журналистің етегін ұстап кете барды. Соңы осындай осылай аяқталды. Мен гитараны көріп отырмын. Сол бір жас күннен келе жатқан гитара ау деймін.
Иә. Бұл гитараны бір қызығы бар, менде бір осы кезінде өзім кезі арастайтын. Гитара ойнатып, бірақ әнді осында кішкентай ұлым Қасымхан дүниеге келген уақытында, сол Қасымханның болашақта осы гитараны ойнайтын шығар деген оймен алған болатын. Ана орыс халқында мынандай сөз бар ғой, если дома есть ружье, он обязательно выстрелит деп. Сол айтқанда үйде бір аспап болатын болса, соны ойнайтын шығар деген оймен арнайы осы гитараны алдым, домбыраны алдым, фортепианоны алдым, осы балалар соны үйренетін шығар деп. Үлкен қызым көп көріп мына фортепианоны ойнайды. Кіші қызымның қанша осы музыкаға қанша бейімі болған жоқ. Мына Қасымхан менің шөлем тағы өскеннен кейін осы гитараны алып, домбыраны алып ойнайтын шығар деп ойлаймын. Сондықтан осы гитарамен арасында сол той болған уақытта, томалық болған уақытында қонақтар келген уақытта бір ойнайтынымыз бар. Сондықтан үйде ұстаймыз. Сол кейін есейе келе, саусақтары кішкене өсе келе осы ұлымды үйретсем бе деген ойым, мақсатым бар. Құдай берсе, енді оған да жетерміз. Енді баға жаңа отбасы туралы айтып жатырмыз, жастық күндерді айтып жатырмыз. Сол күндерден бір әндер есіңізде болса мүмкін айтып бересіз. Айтып көрейік. Ескі әндердің бірі 70-ші жылдары біздің әкешеміз айтып жүретін. Одан кейін біз осы студент кезде де осы әндерді айтып жүретінбіз. Сол әндер, ескі ән болса да, мына жүрекке өте жақсы жазылатын әндер деп есептеймін. Өйткені шынайы өмірді, шынайы болмысты суреттейтін ән. Сондықтан да осы әнді біз жетеміз, жолдасымыз екенбіз. Сонда мүмкіндік болса орындап берейік. Кездессем нұрлана қарайсың, асудай тулайды жүрек. Мен сені жаныма балаймын, сен үшін менде бар бір тілек. Мен сені жаныма балаймын, сен үшін менде бар бір тілек. Әлде бар-бар шығар сүйгенім, тәкәпір менсіндей жүргенім. Оны зор мені құрсамасаң, мейірімсіз соққаны жүректі. Оны зор мені құрсамасаң, мейірімсіз соққаны жүректі. Бірінші танысқанда сөйлескенімде байқағаным, мына Мұрат әдебиетке қатты берілген жігіт. Прям көзі жайнап тұр. Әдебиет десе, әсіресе Ильяс десе, Жансүгіров туралы көп әңгімені айтуға дайын болған. Тыңдап оны сосын мен оған айтқанмын, Мұратбек, сен мына мұражайда жұмыс істемей университетке ауыспайсың деп. Ол айтты, шақырсаңыз келем деді. Шақырдым жұмысқа, көз алдымызда өсті. Вот қазір енді қарасақ, Мұратбекті білмейтін студенттер жоқ, біздің республикаға танымал ғалым болды. Мұратбек өте қарапайым, студенттерге көзқарасы өте жақсы. Мына әріптестерімен барлығымен жасына қарамай үлкен кіші деп барлығын сыйлайды. Мұратбекпен бірге жұмыс істегеніме мен қуаныштымын. Мұратхан аға, енді бүгінгі студенттердің қарқыны қалай? Енді студенттердің қазіргі уақытта білімге құштарлығы әртүрлі. Кейбір өте бір диплом алсам ба деген оймен келеді. Кейбір бала мысалы осы жерден өзімнің мамандығым, өзімнің болашағым, соны ары қарай өзімнің жапырақ наным есебімде деп қабылдайтын студенттер бар. Сол жерден келген уақытында сол студенттердің осы білімге құлшынысын көріп қуанасың.
сонда осы біздің балаларымызда бар екен, олардың осы біздің қазіргі қазақ мемлекетінің, қазақ жұртының осында жақсы өркендеуіне олардың өзінің қосатын үлесі мол деп есептейсің. Сондықтан да соларға балаларға жақсы білім алсын деп дайындалып, осы балалар осыны білсе екен, осыны білсе екен деген дейтін жайтар болатындығын еш жасырын жоқ. Ал енді кейбір балалар мысалы қойшы әйтеуір бір диплом алсам әйтеуір өлмеспін деген жайтты көрген уақытында әттеген ай деп қынжыласың. Сондықтан балалардың қазіргі әртүрлі болатыны ол өмір заңдылығы. Бірінші жаңа пәндерден сабақ беріп сол, соның қайсысы өзіңізге жақынырақ? Маған ең бірінші жақын мынау Ілияс Жансүгіров. Менің ең бірінші кандидат диссертациям Ілияс Жансүгіров болатын. Сол Ілияс Жансүгіровтың прозасын зерттеген. Ілиясты біз көбіне көп айтамыз ақын. Қазақ поэзиясының құлагері деп. Поэзия, лирика, эпикалық жағынан келген уақытында кісі алдына жан салмайды. А бірақ сол Ілиястың өзінің прозадағы, журналистикадағы, публицистикадағы, аудармадағы саласы кәдімгідей қаралмаған, зерттелмеген. Сол ұстазым Тұрсынбек Кәкішев ағамыз екеуміз ақылдасып, осы проза саласы бойынша Ілияс Жансүгіровтың осы саласын көтерсем, осы саласын ашсам деген оймен сол жұмыс істеп, сол 1998 жылы Ілияс Жансүгіров прозаик, публицист, журналист деген тақырыпта өзімнің диссертациямды қорғаған болатын. Сондықтан маған жақын Ілияс. Сол Ілияс Жансүгіровтың қазіргі уақытта бүкіл университет бойынша мысалы Ілиястану пән өтеді. Сол Ілиястану пән өткен уақытта біздің ғылыми практикалық орталығымыз осы балалардың жақсы білім алуына оқулықтар шығарып, хрестоматия шығарып, содан кейін типтік бағдарлама шығарып, сол балалардың осы Ілиястануға үлкен үлес қосып, жақсы білім алып жатқан жайы бар. Сондықтан да азды көпті бізде әйтеуір еңбегімізді сіңіріп, осы азды көпті білген түйгенімізді кітап есебінде жазып, типтік бағдарлама есебінде, оқулық есебінде жазып, соларға ұсынған жайым бар. Сондықтан маған Ілияс жақын. Ал екінші жақын тақырып бұл мынау антика әдебиеті. Антика әдебиеті менің докторлық диссертациям. Бұл мына біздің өзіміздің осы университет оқып жүрген уақытында, Әл-Фараби атындағы университет оқып жүрген уақытында сол жерде антика әдебиеті орыс тілінде. Ал енді мен енді көп өзім тұрған туған ауылым орыс халқы көп болғаннан кейін, олармен араласып болғаннан кейін сол пәнді менің меңгеруіме өте жақсы болды. Содан кейін бала кезім соны жақсы көретін. Содан кейін осыны мүмкіндігінше қазақша беру, қазақша оқыту үшін өзім осы еңбекті жазып, сол оқулық есебінде білім және ғылым министрлігіне ұсындым. Сол кейін сол ғылыми орта, содан кейін мынау біздің республикалық оқу әдістемелік орталық соны мақұлдап, қазіргі жоғары оқу орындарында оқу құралы есебінде ұсынды. Содан кейін өздері тегін шығарып, сол бүкіл жоғары оқу орнында осы антика әдебиеті осы өзімнің авторларымен оқытып жатыр. Бұның өзі маған өте жақын пән болғандықтан мен үшін үлкен жеңіс деп есептеймін. Ең алғаш университет қабырғасына келгенде шыны керек антика әдебиетінен осы грек құдайларына мүлдем қызыққан емеспін. Содан Мұратбек ағаның жеке өзіне айттым. Аға, мен осындай гректің құдайларына онша қызығушылығым жоқ еді деп еді. Әй, әлі де махаббатымды оятамын ғой деді. Сол сөзі дәл келдім. Көп ұзамай менің махаббатымды сол антика әдебиетіне оятты, және де мен сол антика әдебиет деген жеке кітабын соны Астанадан барып арнайы іздеп жүріп тауып алып кеп оқыдым, және мазмұнын айтып бергенде әне міне жігіт болдым деген бар. Көрсетілімнің демеушісі Elite Carpet компаниясы. Тамаша, тамаша, тамаша кілемдер. Elite Carpet кілемдері төрдің сәні, көңілдің жазы, шаңырақтың берекесі. Elite Carpet Қазақстанның барлық аймағында. Тәжірибеде адам көбірек үйрене ме, әлде теорияның да өзінің орны бар ма? Теория практикасы жалаң болады. Егер мысалы мен осы антика әдебиетін өзім қарастырған уақытында біздің өзіміздің көптеген мұраларымыздың біздің өзіміздің қазақтың етінде жоқ, соны Еуропа жатқанын көрдім. Сондықтан осы жұмысты жазып, соны зәру өте бір жақсы зерттелер объекті есебінде ұсынған уақытта 22 миллион 500 мың ақша ұтып алдым. Сондықтан сол бойынша сол Еуропа жеріне барып, осы жайтты өз көзіммен көріп, өзіне сезініп, сол бар дүниені алып келуге тырыстым. Мысалы, Қорқыттың екі варианты бар.
Қорқыт-ата жырының. Біреуі мынау Италияда, Ватиканда, Аристотель кітапханасында, екіншісі мынау Германияның Дрезден қаласында. Ал енді сол жердегі дүниелердің барлығын өз басында біздің орыс ғалымдары француздың тілі арқылы өз тілін аудартып, соны өздерінің тілдерімен жан-жаққа таратқан болады. Ал сол жазылған дүниені біздің өзіміздің ғалымдар, атақты ғалымдар, мысалы Әуелбек Қоңыратбаев, сол орыстың дүниесін өзінің тілінде беруге тырысты. Олай болмау керек, мүмкіндігінше соны көріп, көзімен көріп, факсимилесі нақты оригиналын көріп, ол қандай екен, солай ма, әлде олай емес пе. Сол жаңа келген уақытында осы текстология зерттеп жүрген уақытында оның көп сыңар жақтық, көп аудармасы дұрыс келмегенін көрдім. Сондықтан да мен мысалы маған Қорқыт ата жыры маған өте жақын, өте етене жақын. Оны мен сағат сайын, күн бойын, түн бойын айта берме болады. Текстология зерттеп жүрген уақытында оның көптеген бір айырмашылықтарын көрген уақытында осы жайтты зерттеуіме үлкен бір мұрындық болды. Сондықтан осы антика әдебиетіне осыны енгіздім. Соны кейін айталық біздің Абу Насыр әл-Фараби. Абу Насыр әл-Фарабидің көптеген дүниесі ол Еуропада жатыр. Мысалы, Испаниядағы өзіміздің Кордова халифаты болған кезінде. Сол жердегі Камплутон университетіне барған уақытында сол біздің Абу Насыр әл-Фарабидің көптеген дүниесі зерттелмесін қандығын көрдім. Бұл не? Бұл яғни біздің өзіміздің енжарлығымыз, біз өзіміздің жалқаулығымыз деп есептеймін. Неге? Өйткені сол дүниені алып кеп, соны көрсетуге болады, соны зерттеуге болады. Ал қазіргі уақытта мысалы соның бір қатар дүниесін алып кеп, соны қарастырған уақытта Абу Насыр әл-Фарабидің біраз дүниесінің менің өзім ой елегімді өткізіп, салыстырма жүргізген уақытта біраз айырмашылықтарына өзім көзім жетті. Сондықтан соны өзім мақалам есебінде, өзімнің ой пікірім есебінде, мынау жоғары оқу орындарында конференцияда айтып, содан кейін сол мынау конференция өзім баяндама есебінде соны айтып жүрген жайым бар. Сондай жайттар да меніңше ойлаймын зерттеу керек, өте қажет. Жалпы біздің көптеген сол бір құнды бір деректер, жазбалар, тарихи дүниелер шетелдерде бар ғой біраз. 70% Еуропада. Мысалы, атақты бағананы Абу Насыр әл-Фарабидің 200-ге тарта трактаты болатын болса, біздің қазіргі ғалымдардың айтқан 150 трактат дейді. Сол 150 трактаттың ішінде бізде аударылғаны ары кетсе 30-40% ғана. Қалғандары аударылмаған. Неге? Өйткені мысалы араб қарпын білмеу, тілді білмеу, содан кейін Абу Насыр әл-Фараби оның бәрін араб тілінде жазған. Өйткені сол уақытта сол кезеңде негізгі мемлекеттік тіл араб жазуында болған, араб тілімен жазылған. Ал сол дүниені аудару керек. Ал сол аудару үшін бізге мықты тілші лингвистер керек. Әттеген әйім кейде осы арабтың тілін білмегендіктен көп нәрсе қолбайлау болады. Ал енді сол аудармаға орыс тілі мен содан кейін сонан әлгі біздің өзіміздің қазақ тілімен екеуміз салыстырмасы түрде қараған уақытында көп айырмашылықтар бар екенін көрдім. Содан кейін айталық мына біздің өзіміздің Жүсіп Баласағұн. Жүсіп Баласағұнның еңбегі бұл да Еуропада. Содан кейін мына Кодекс Куманикус деген атақты еңбек бар. Кодекс Куманикустың өз басына біздің қыпшақтар жазған. Мына Жібек жолы осы біздің қазақтың жерінен өткен ғой. Сол Кодекс Куманикустың үлкен бір варианты оригинал Венеция қаласында. Сол Венеция қаласында сол көріп, соны өзінің факсимилесін көрдік, ал оны қолға бермейді. Кодекс Куманикустың қазіргі уақытта бізде 30% ғана аударылды. Әбжан Құрышжанов деген өз басында орыстың факсимилесіндегі дүниені аударып берді. Оның ішінде жұмбақ бар, оның ішінде қыпшақ елінің салт дәстүрі бар, этнографиясы бар, көшпенді жұрттың ой көзқарастары бар. Ал соны ғана қарастырған қаншама тарих жатыр, қаншама дүние жатыр. Ал осының барлығын қазақ тіліне аударып беретін болатын болса, көп нәрседен қазақ халқы сусындар еді деп есептеймін. Сондықтан соны біз алып, осы елге, осы жұртқа сусындатуымыз керек, соны беруіміз керек деген біз мақсат тұсауымыз керек. Оған біздің өзіміздің үкімет те, өзіміздің білім және ғылым министрлігі үлкен мән беру керек, үлкен көңіл бөлу керек. Құдайға тәуба, біздің университеттің басшылығы да білім және ғылым министрлігі көп жағдай жасады. Соны өз көзіммен көрдім, соны бағыт-бағдар алдым, осыны қалай қарастырудың өзі өпті менің ем бар. Мысалы, өзім ой жобам бар. Соны ой жобаны асыру үшін оған уақыт керек, содан кейін көп мөлшерде қаржы керек. Ол болашақтың еншісінде деп ойлаймын. Сіз шетелдерге енді көп шықтыңыз ғой. Осындай жұмыс мақсатында шықтыңыз ба жұмыспен? Ең басты мақсат сонда. Мысалы, мына 22 миллион деген ол аз қаржы емес. Соның бір қатары мысалы Қытай жерінде болдым мысалы. Италияға барып келдім мысалы.
Россияда болдым. Россияда жарты жыл бойы Мәскеу университетінде, ғылым одағының университеті жүрді, тәжірибеде болдым. Ол жақта тұр біздің өзіміздің. Табылмай тұр. Енді табылмай тұратын дүниесі қырғыз қайсақ жөнді дейді. Содан кейін қырғыз дегеннен кейін ойлайтын қырғыз ел екен деп. Қырғыз емес, ол біздің өзіміздің қазақтың тарихы ғой. Біздің өзіміздің арғатауларымыздың есімдері жүр жерде. Сол есімдерін қараған уақытта ойлайсың, ей, мынау неге осыны дүние неге қарастырмайды? Неге жасамайды осыны? Кеңес үкіметінің оның бәрі қарастырылды, зерттелді. Ал қазір мына егемендік алған уақытында солар табылмай соң тұр. Сондықтан да сол жердегі шифрларды, қай жерден табу, қай архивте қай жерде жатыр, соның барлығын өзім жазып алдым. Енді болашақтағы мен өзім ойлап отырмын, осы ары қарай не жобаны жоспарлап, ары қарай жалғастыратын болатын болсам, бір егер мүмкіндік болатын болса, соны алып, осы жерге әкелудің алма мақсатын тұтқан жайым бар. Мен Мұратбек Мұбарақханұлымен 1992 жылдан бергі қызмет жасап келем. Енді Мұратбек Мұбарақханұлының ғылымда жеткен жетістігі өте зор. Ол біздің осы қазақ филологиясы кафедрасының тұңғыш ғылым кандидаты. Кейіннен кафедраның филология және журналистика деп аталды. Сол кафедраның тұңғыш ғылым докторы атанды. Мұратбек Мұбарақханұлымен осы 22-23 жыл бірге қызмет жасап келе жатқанда сол Батыр Аңғал деген сияқты біздің профессор Мұратбек те өте аңғал жігіт. Сол 23 жыл бірге істегенде 1 сәуірде 20 жыл қатар алданды. Бірде 1 сәуірдің алдында Семей қаласына іссапармен кеттім де, Мұратбек өзі шығарып салды. Сонан кейін ертеңінде 1 сәуір күні Семей қаласынан телефон шалдым. Мұратбек осындай орталықта мен бір дәмханада отыр едім. Сіз келе қалсаңыз. Сон қандай дәмхана? Сонан кейін қасымдағы жаңағы дәмханадағы Семейдегі Даяш қызға айттым. Айтшы, мына жер қай жер? Ол қыздар айтты, мынау орталықта, саябақтың бер жақ қарсысында. Сөйтсем, Мұратбек шығыпты да, біздің Талдықорғанның орталығын ары шарлайды, бер шарлайды, қандай кафе деді, Ару деген кафе. Соны таппайды, соны жарты сағат өткеннен кейін хабарласады, таппады, мен өзің шығып мына жерге келші, мен осы жерде тұрмын деп. Соны айтты, Мұратбек, мен қалай барам, мен Семейде тұрмын ғой. Сен Талдықорғанда тұрсың. Соны Мұратбек әге күліп жатыр, мені ылғи алдайтын болдың осы 1 сәуір сайын деп. Тек қана мынау қалаға емес, анау шетелге жіберіп жатырсыздар балаңыз. Оның ішінде қыз бала. Бұл жерде енді баланың болашағы туралы мәселе қозғалғаннан кейін біз ойланбастан жібердік. Оның үстіне грант негізінде оқиды. Жағдайы жасалынған. Енді қазір алысты жақындататын түрлі интернет желілері бар. Хабарласып тұрамыз. Skype арқылы, WhatsApp арқылы, Viber арқылы жиі хабарласып тұрамыз. Біз сол баланың болашағын ойлап, өзі шешім қабылдағаннан кейін біз тек қана құптап бағыт бердік. Сіздердің кездеріңізде қалай болып еді? Ол кезде енді ауылдан бір кеттің, сонымен әйтеуір бір хат келсе келді, бір танысын айтып жүрмесең, ол кезде телефон ештеңе жоқ. Солай болды емес пе? Қыздарым сұрайды, сендердің жаңағы студент кездеріңде ұялы телефон болған жоқ, қалай ұялы телефонсыз күн кештіңдер деп. Біз айтамыз, почта байланыс бөлімшесіне барып, ауылымызға жаңағы сөйлесуге сұраныс жасап, соны сағат, бір сағат бойы ма, бір жарым сағат бойы ма күтіп отырамыз. Хат жазатынбыз деп айтып қоямын. Енді әр заманның өзінің ерекшелігі ғой. Сол айтқаннан кімеміз, әрине қазіргі өсіп жатқан жастарға мүмкін емес дүние сияқты, бірақ солай болған деп айтып отырамыз. Қай ауылмен хат алысып тұрушы едіңіз? Ауылыңыз қай жерде? Қазіргі Ақсу ауданы Матай станциясы. Матай станциясында туып өстім. Қазір әке шешем сол Матай станциясында тұрып жатыр. Темір жолшы отбасынан шыққам негізі. Мен қазір екеуіңіз осымдан балаларыңызды айтып жатсыздар. Олардың болашағы үшін әрине сіздер алаңдайсыздар. Енді
әрине осы сіздердің осы күнгі жетулеріңізге де сол сіздердің ата-аналарыңыздың үлкен еңбегі. Оныңыз рас, мына ата-анам әйтеуір болашақта жақсы болсын деген мақсат көздеді ғой. Менің өзімнің әкем ауыл шаруашында жұмыс істеді, қарапайым. Шешеміз ауыл шаруашында жұмыс істеді, Құдайға тәубе. Қазір әкем Мұбарахан 83-ке келді. Сонан кейін шешем 80-ге келді. Екеуі де Құдайға тәубе. Осы біздің қаламыздың жанында Шымыр деген ауылда тұрады. Әкем өзі әдебиет өте бала кезінен жақсы көретін. Меніңше мен осы әдебиетті таңдауыма әкемнің үлкен әсері бар ма деп. Өйткені әкем өзі сол уақытта сол кезеңде сол газет журнал қанша болатын болса қазақшатын соның бәрін жаздыратын. Жаздырып алып, соны үйге әкеп қоятын. Сонда әрқайсынан оқып, сол жердегі жақсы-жақсы материалды іріктеп, өзіміз ой бөлісіп отыратынбыз. Сондықтан сол кейін сол менің мамандық таңдауыма да осы әкемнің осы әдебиетті жақсы көруіне, осы газет журналдарды алып оқытқанының үлкен әсері бар ма деп есептеймін. Енді шешем де құралаққан емес, ол кісі әнге, жырға, сонан кейін қазақтың нақыл сөздерін, мақал мәтелдерді жақсы біледі. Кез келген сәтте, кез келген тұста бір өзінің қазіргі естіп көрмеген, қазіргі кітап жазылмаған мақал мәтел айтқан уақытына таң-тамаша боламын, ой, қандай осы мақал мәтелді қалай білесің деп сөздерді ол кісіге жиі айтамын. Меніңше осы әдебиетке де шешемнің бір қосқан үлесі бар деп есептеймін. Мен балаларыңызда сол атасы мен апасының тәрбиесін көрген шығар. Менің енді үлкен қызым көбіне сыртта болды. Кіші қызым ана менің қарындасыммен бірге. Сәулетінің қарындасым бар, екеуі дос, екеуі араласады, екеуі кәдімгі құрбы сияқты. Сол апатасына жиі барып тұрады. Шамалары келгенше әйтеуір уақыт тауып, сол барып көмектеседі. Үйлерін жинастыруға көмектесіп, әйтеуір чайларын қайнатуға. Ал енді Қасым хан деген ұлым, бұл шын мәнінде апатасының баласы деп есептеуге болады. Неге десеңіз, сол мектепті бір қол қалт еткен уақытта Шымыр деп отырады. Сол жаққа барып, әйтеуір осы жерде ойнап, таза ауада жүріп, сол жақта көбіне қалап отырады. Енді бір сөз арасында айта кетудің мүмкіндік болса айтайын, ана Қасым Қайсенов деген партизан бар ғой. Сол осы біздің үйге келген менің ұлы ұстазым Тұрсынбек Кәкішевке үйге келген уақытында бұл кісі өзінің батасын беріп, сол осы екі қызынан кейін бір ұл келсін, мен сөзі тегін айтпаймын, мен айтсам міндетті түрде орындалады деген бір ол кісінің бір қағидасы болған. Сол қағидасы мен ойлаймын өте іске асып, осы кішкентай ұл дүниеге келген болатын. Ал енді ол сөзіне сол батасын бергеннен кейін мен ол кісіге айтқам, егер осыдан бір ұл келетін болса сіздің атыңызды қоямын деп. Сонымен ол кісі жарайды деп сол кітабын сыйлаған болатын. Содан кейін сол дүниеге келген болатын хабарластым Тұрсынбек Кәкішевке. Осындай ол кісіге берген уәдем бар еді. Осы ұл дүниеге келді, атын қоямын Қасым деп қоямын деген уақытта, ой, сен қалай еді? Сол Қасымның атын қоясындағы, сонда мені ұмытасың ба? Олай болмайды. Менің атымнан да бір сөз осы, хан болсын, Қасым хан қой деп сөйлеп, Қасым хан деген аттың шығу тегі соны деп есептеймін. Енді аға, өзіңіздің мынау бүгінгі тіршілігіңізден басқа қандай бір қызығушылықтарыңыз бар өмірде? Енді менің көбіне қызығушылығым сол әдебиет. Сол әдеби шығармаларды оқуға көп ден қоямын, жақсы көремін, содан бір рухани ләззат аламын. Содан кейін мына кинофильмдерді көп жақсы көремін, кинофильмдер көремін. Содан кейін өзімнің туған еліме, туған жұртыма барып, серуендеп, таза ауада жүріп, сол жақта демалғанды өте жақсы көремін. Оның өзі мен үшін үлкен бір бақыт, үлкен бір қуаныш, үлкен бір демалыс алғандай болып сезінемін. Соның өзім бір хоббиім деп есептеймін, мына әлгі автомобиль, сонан кейін мотоцикл жақсы көремін. Екеуі де бар, соның екеуінің кезек-кезек отырып жаз уақытында. Анда-мында сөйтіп осы қала, табиғаттың аясына шығып серуендегенді өте жақсы көремін. Бала шағаммен бірге, достармен бірге сол жаққа барып, ағай туысқандармен сол табиғаттан бір жақсы ләззат алатын бір тамаша бір сәттерімді мен үнемі ойымда жүреді. Білім, ғылым саласындағы әріптестерімді құттықтағым келеді. Неге десеңіздер, осы сырт көзге қараған уақытта жеңіл деп ойлайды мысалы. Ал шын мәнінде үлкен қиямет қайым.
ұстаздық. Сол ұстаздық жолдағы өзімнің осы әріптестеріме тек қана профессионалдық бекте болуларыңызға шабыт алып, сол шабыттың арқасында біздің жақсы мықты студенттерді тәрбиелеуге еңбек етсін деп тілеймін. Саған деген сағынышым жетер ме? Жеткіз алмай бұл өмірден өтем бе? Жанын ашым жаутаңдадың балада. Шайтысым, мен ауылдан кетерде. Есен аман жүремесі, асылана. Уақыт өрнек салығанда. Шашына да қуандым ба? Сағымы атқан таңда, мұңайдың ба? Батқаны түнге асылана.